Облыс орталығындағы сасық көлшіктердің мәселесі кезек-кезегімен шешілуде. Қала әкімдігі тұрғындардың арыз шағымдарына сай иіс қолқаны қабатын орындарды қайта қалпына келтіру жұмыстарын қолға алған. Бұл түйткілді шешуде өңірдегі демеушілердің де көмегі зор. Бұл Сәулет мөлтек ауданы Қойсары Батыр көшесінің аумағында ызасудан сасық көлшік пайда болған. Қазір оның ізі де білінбейді. Қойсары Батыр көшесіндегі 60 мың шаршы метр жердің өзіне 1400-дің үстінде КамАЗ құм төгілді. Ол оңай дүние емес. Бұл жұмыстардың бәрі жеке меншік кәсіпкерлер, бизнесмендердің демеушілігі арқылы жүзеге асып жатыр. Өйткені жеке меншік жерлерді көмуге мемлекеттік бюджетінен біз қаражат жұмсай алмаймыз, заңдылығына сәйкес келмейді. Ал Қорқыт мөлтек ауданындағы сасық көлге тұрғындар зообақ деген тақтайша орнатып қойыпты. Себебі құстардың азық аулайтын мекеніне айналған бұл жерде шыбырлағанның бәрі бар дейді. Айналасында тұрмыстық қалдықтар шашылып жатыр. Басты сасығымыз ісет келгенде адамның өзіміз ғой, өзіміз істеп алатын бәлем. Сол мусор төгі-төгі ақыр аяғын сасық қайнады. Осы көлдің қасына келгеннен кейін ауылда аман сау келген адам бұрынғы деген пайда болған өсігін демікті болдым енді. Көлдің иісі жаман. Мынау маса шаян дегендер бар. Маса шаққан бала ауруға мынау аллергия бірден больницаға түседі. Арасында жылан да бар жүретін. Әсері өсімдікке тиіп жатыр. Келгелі бері мына үйімнің айналасы көгеріп тұрсын деп тал терек терегі бар. Соның әр жыл сайын бәрі қурап қалады. Құрт жейді. Балдарымыздың үстін бәрі аллергичный жара болады. Балдарымыз ойнай алмайды емен еркін. Жердің бәрі құрт, кірпі, бақа, шаян. Бұның бәрін айта бергенде ешқандай нәтиже болмады. Нәтиже болмағасын бәріміз арыз жазып бардық. Басы жаман емес, төгіліп жатыр. Бұл жерде қазір қызу жұмыс жүріп жатыр. КамАЗ-дар арнайы көлшіктің бетін жабу мақсатында арнайы құм төсеуде. Жалпы қала бойынша 20-дан астам көлшік болса, жыл басынан бері соның 12-сінің беті арнайы құмдармен жабылған. Қала ортақ үйіміз емес пе? Алайда көпшілік өздері отырған аумақты ластап, кейін билік қайда қарап отыр деп кінәлайтын өкінішті ақ. Негізі бұл жер телімдерінің иелері бар, бірақ қаншама жылдан бері игерілмей қараусыз жатқандықтан қазіргі таңда меншік иелерін жер кодекс негізінде сот органына міндеттеу туралы талап арыз беріліпті. Мадина Жұмаділдаева, Талғат Әлменов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.